Сәлем баршаңызға. Бүгін мен сіздермен рогаликтің ең оңай және дәмді болып жасалатын рецептісімен бөлісетін боламын. Ең алдымен ұнымызды електен өткізіп, оған жұмсақ сары майымызды қосып, жақсылап араластырамыз. Үстінен бір жұмыртқаны қосып, айранға уксус пенен сода екеуін жақсылап қосып, араластырып, ұнымыздың үстінен саламыз. Енді осы қамырымызды жұмсақ болғанша жақсылап илеп аламыз. Қамырымыз осындай жұмсақ, қолға жабысатын қамыр болды. Енді бұл қамырымызды пакетке салып, тоңазытқышқа 10-15 минутқа қойып қоямыз. Мінекей біздің қамырымыз тоңазытқышта 10-15 минуттай тұрды. Енді бұл қамырымызды 4 бөлікке бөліп аламыз. Әр қамырымызды осылай домалақтатып жайып кесеміз. Осылай үшбұрыштап кесіп, менде мұнда өріктің вареньесі. Мен мұнда 2 салманы қолдандым. Өріктің вареньесін және де варенка. Осылай домалақтатып, әдемі біркелкі формасын шығарып, мінекей мен екінші салмасына варенка қолдандым. Бұларды осылай әрқайсысына салып, әдемілеп орап аламыз. Жақсылап орап болған рогалигімізді 180 градуста қызып тұрған пешімізге 30-35 минуттың көлемінде пісіріп аламыз. Мінекей біздің рогаликтеріміз дайын болды. Ол өте жұмсақ, әрі дәмді болып шықты. Сіздер де жасап көріңіздер, сіздерге де ұнайды деген сенімдемін. Бұл өте дәмді болып шықты. Сіздерге ұнаса, пікірлеріңізді қалдыра кетіңіздер. Мен көптеген рецепттерімді жоғалтып алмас үшін менің каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет. Ас болсын.